54 жастағы ер адам өз көлігінің ішінде өртеніп кетті. Оқиға Маңғыстау өңірінде болған. Ал Павлодар қаласында бүлдіршін уланып қалды. Осы және өзге де оқыс оқиғаларды алда көріңіздер. Маңғыстау облысына қарасты Бенеу ауылында ер азамат өз ауласында темір тұлпарының ішінде өртеніп мерт болды. Алдын ала болжам бойынша 1968 жылғы жігіт Лада Гранта көлігінде ұйықтап қалған. Сол кезде автокөліктің сымдары тұйықталып өрт шыққан. Әзірге осындай болжам жасалды. Қазір оқиғаның мән-жайын жауапты мамандар анықтауда. Павлодарда 3 жасар бала дәріге уланып қалды. Фармацевт оның атанасына қателесіп басқа препаратты сатып жіберген. Ал оны ішкен бүлдіршіннің жағдайы күрт нашарлаған. Науқас бірден жедел жәрдем қызметімен ауруханаға жеткізілді. Ақ халаттылар оған антидепрессанттан улану диагнозын қойды. Қазір дәріхана қызметкеріне қатысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодекстің 317 бабына сәйкес іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Как установлена женщина в одной из аптек по улице Лермонтова? Азаматша препаратты Лермонтов көшесі бойындағы дәріханадан сатып алғандығы анықталды. Алайда ондағы қызметкер рецепт бойынша емес, шатастырып басқасын сатып жіберген. Қазір баланың жағдайы жақсы. Фармацевтика қызметкерінің кәсіби міндеттерін тиісінше орындамауы бойынша қылмыстық іс қозғалды. Талғар қаласында орталық базарлардың бірінде өрт шығып, 224 контейнер жанып кетті. Құтқарушылар 900 шаршы метр аумаққа жайылған қызыл жалынмен күресті. Бастысы қаза болғандар мен зардап шеккендер жоқ. Көбіне киім сататын кәсіпкерлердің тауарлары өртенген. Жалпы аталған сауда орнында барлығы 421 бутик бар. Қазір шығын көлемі есептеліп, өрттің неден шыққандығы анықталып жатыр. Ол үшін оқиға орнына Алматы облыстық төтенше жағдайлар департаменті өрт сынақ зертханасы жіберілді. Петропавлдық полицейлер қаладағы базарлардың бірінде лицензияланбаған темекі өнімдерін заңсыз сатқан адамды анықтады. Арнайы жүргізілген рейд барысында облыс орталығының 52 жастағы тұрғыны тауарларды өз еркімен беруден бас тартқан. Бұл дерек бойынша әкімшілік кодекстің 283 бабына сәйкес іс қозғалып, материалдар Петропавл қалалық әкімшілік құқық бұзушылық бойынша мамандандырылған сотына берілді.